Түркістан облысындағы Мақтарал ауданы топан судан толық тазартылды. Құтқарушылар бас аяғы 2 аптаның ішінде 11 миллион текше метр суды сорғызды. Қазір өңірдегі барлық коммуналдық мекемелер мен төтенше жағдай қызметі апаттың салдарын жойып жатыр. Су астында қалған елді мекендердің қазіргі ахуалы келесі сюжетте. Женіс ауылының маңы қазір түгелдей батпақ болып жатыр. Ал бірнеше күн бұрын бүкіл ауыл көлкіген суда тұрған еді. Қазір оған қарағанда жағдай мүлде басқа. Төтенше жағдай қызметінің мамандары күндіз-түні суды сорғызды. Соның арқасында ауыл тұрғындары біртіндеп оралып жатыр. Мұнда келгенде біз ана егілген жерлеріміз бар. Әркім әртүрлі нәрсе дақылдар деген. Соны сүгіретке түсіріп, апар компьютерге өткізіп, сүгіретке түсіріп тапсыруымыз керек. Акт жазып соған келіп, жерлерімізді сүгіретке түсіріп апармақ ойымыз бар енді. Мемлекет үш жерімен қайтарып береміз деген шешімге келген. Дегенмен түтіннен келген апаттан ештеңе іске алғысыз деуге келмейді. Кейбір үйлерді бұзып, ішінде қалған заттарды төтенше жағдай қызметінің мамандары мен әскерилер және тұрғындардың өздері жинап жатыр. Бірақ дүниенің көбі су астында қалғандықтан істен шыға бастаған. Бұл жерде сау қалған зат жоқ деуге болады енді. Мынаның астында мына бастырма басып қалған ғой. Кәдімгі тақияны кигізіп қояға салғандай қылып қойған. Үйдің өзі жағы шымнан өрілген ғой. Мына үлкен су келгесін бірден жібіп отырып қалған. Сосын енді мына жігіттерден көмек сұрап едім, сразу жетіп келді. Жалпы өңірде топан су 5 ауылды басты. Олар Өргебас, Женіс, Фердауси, Жаңатұрмыс және Достық. Апаттың салдарын жоюға 1236 құтқарушы және әскери қызметкер жұмылдырылды. Олардың жартысы Өзбекстаннан келді. Ал құтқару жұмыстары тәулік бойы жүргізілді. Бүгіннен бастап елді мекендердің айналасына жиналып қалған лас көлшіктерді қауіпсіз аймаққа айдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы мақсатта қолдағы бар барлық насостар мен техникалар, мотопомпалардың бәрін жұмылдырып отырмыз. Негізгі мақсат аталған көлшіктерден елді мекеннің ішіне фильтрациялық сулар, жер асты суларының көтерілуіне мүмкіндік бермей, сонымен қатар ертеңгі күні осы келген лас көлшік сулардың сасымауын алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір ол елді мекендерде санитарлық мамандар жүр. Эпидемиологтар аула қора қопсы мен су құбырларын залалсыздандырып жатыр. Бүгінге дейін 900 мың шаршы метр аумақ дезинфекцияланды. Түркістан облысынан Талғат Серікқалиұлы, Олжас Керейхан, Рауль Ғабитов, қорытынды жаңалықтар.